туды жұлып алған жігітті 5 тәулікке қамайды. Бұл Тоқаевтың жап жаңа Қазақстаны. Дәл осы уақытта Тоқаевтың 9 мамыр күні Путиннің қасында парад тамашалаған көріп отырған халық бұлай біртіндеп күресу ол нәтижесіз екендігін түсіну керек. Сондықтан оппозициялық Алға Қазақстан партиясының қарамағында бірігу керек. Себебі оппозициялық Алға Қазақстан партиясы халықтың мүддесін қорғау үшін бірнеше рет құжат тапсырып, 24-ші рет құжат тапсырған кезде жала жабылып біздің партия мүшелеріне, біздің белсенді мүшелерді 1 мамыр митинг қарсаңында әдейілеп түрмеге қамап тастады 15-20 тәулікке. Сондықтан құрметті қазақстандықтар, күш бірлікте екендігін тағы да естеріңізге саламын. Шынайы тәуелсіз мемлекет болғыларыңыз келсе, саяси тұтқындарымызды босатып алғыларыңыз келсе, намыстарыңыз асып тасып бара жатса, міне Алға Қазақстан оппозициялық партиясына қосылыңыздар. Басқа ешқандай қазіргі таңда нұсқа жоқ. Немесе 32-ші бапты қолданыңыздар. Біртіндеп күрескенмен ол нәтиже бермейді. Сізге айыппұл салады, сізді осылай қамайды, тіпті қылмыстық іс қозғап жіберуі мүмкін. Себебі біз сатқын билеген Қазақстанда өмір сүріп жатырмыз. Алға Қазақстан!